Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Гүлфия, арнама қош келдіңіздер. Бүгін осы бейнеде өте дәмді, тойымды ас дайындаймын. Бейне соңына дейін менімен бірге болып, жасап көріңіздер. Алдымен қамыр илейміз, оған електен өткізілген ұнға жұмыртқа, тұз, сода, бөлме температурасындағы айранды қосып, жақсылап араластырып, қамыр илейміз. Дайын қамырды салафанға салып, 15-20 минутқа тыну үшін шетке алып қоясыздар. Ортасында міндет түрде қамырды елеп қойыңыздар. Және де қамыр үлкен болса, екке бөліп қоясыздар. Келесі кезекте етті тураймыз. Мен етті жақсылап жудым. Және де бейнеде көрсетілгенде тураймын. Мен сиырдың жұмсақ етін алдым. Орташа етіп тұрайым, бірақ өз қалауларыңыз бойынша кез келген формада турауға болады. Достар, осы YouTube каналымда көп деген рецептер бар. Каналыма міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Тұрақты түрде рецептермен бөлісемін. Ет дайын, шетке алып қоямын. Содан кейін пиязды соқтап тұраймыз. Осы асқа қажетті барлық ингредиентті осы бейнен төменгі жағына жазып қоямын. Сол жерден қарасаңыздар болады. Сәбізді тұраймыз. Сәбізді бейнеде көрсетілгенде тұраймын, яғни ортасынан бөлемінде және бірнеше бөлікке бөлем. Бірақ өз қалаларыңыз бойынша турасаңыздар болады. Дайын сәбізді де шетке алып қоям. Содан кейін картопты тұраймыз. Картопты үлкен етіп турап жатады, бірақ менде орташа картоп болғандықтан 4 бөлікке бөлемін, тағы да соқтап тұраймын. Картоп дайын, шетке алып қоям. Содан кейін асты дайындауды бастаймыз. Қазанға сұйық май құйып, сұйық май қызғаннан кейін етті салып, жақсылап жоғарғы отта қуырамыз. Еттің суы шығады, сол су тартылғанша қуырасыздар, содан кейін пияз қосасыздар. Пияз бен етті 1 минуттай жоғарғы отта қуырып алып, содан кейін сәбіз қосасыздар. Мен сәбізді салған жер түспей қалыпты. Сәбізді жақсылап қуырып жоғарғы отта. Жаңа ет пен пиязбен содан кейін картоп саламыз. Картопты ұзақ қуырудың қажеті жоқ, кішкене қуырып алғаннан кейін бір ас қасық томат салып, жақсылап араластырып, 1 минуттан кейін су құямыз. Яғни мен су құйдым, сол кезде еті жұмсақ болып піседі. Дәміне қарай тұз қосып, ортаңғы отқа қоямыз қазанды, қақпағын жауып қоямыз. Тағы басқа дәмдеушілер қоссаңыздар болады. Енді қамырын жаямыз. Қамыр менде 20 минут тұрды. Екіге бөлдім. Өте жұмсақ, біркелкі болып шықты. Қазір тез жайылады қамыр. Аздап ұн қосып, үстін басып қамырдың жұқа етіп жаямыз. Жайылған кезде де тез жайылады. Міне. Жайылған қамырдың үстіне сұйық майды жақсылап жағамыз. Мен осы қолмен жағып шықтым. Содан кейін бейнеде көрсетілгендей рулет сияқты осылай ораймыз. Міне, барлығын осылай ораймыз. Қамыр піскен кезде жақсы көтеріледі, себебі айран қосылды. Кеде дрожжімен деп жасап жатады қамырын, бірақ мен айранмен дайындадым. Енді кесеміз қамырды. Осылай бейнеде көрсетілгендей барлығын кесіп шығасыздар. Міне. Өте әдемі болып шығады. Піскен кезде де дәмді болып шығады. Және қамырдың үстін осылай басыңыздар үстін. Кескеннен кейін. Сол кезде піскен кезде де жақсы болып шығады. Қамырдың шеті де ашылып кетпейді, осылай біркелкі болып піседі. Дайын қамырды қазанға саламыз. Осылай қазанға жақсылап барлық қамырды салып шығасыздар. Осылай парда піседі. Судың ішіне батып тұру қажет емес. Міне тамақ дайын. Менде 30 минут пісті. Яғни қамырдың формасына байланысты уақыт белгіленеді. Мысалы, қамырды жеп көресіздер. Егер толығымен піссе, отты өшіресіздер. Мен ортаңғы отта пісірдім. 30 минутта пісті. Міне тарелкаға қамырын салып, оның үстіне подливін саламыз. Өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Гүлфия, баршаңызға ас болсын. Менімен болғандарыңыз үшін көп-көп рахмет.